Жалғыздыққа әбден үйренген адам, жалғыздықты жақсы көретін адам өте мықты болып келеді. Оған сәл менсінбеушілік танытсаң, ол жай ғана кетіп қала салады. Шекарасынан аспақшы болсаң, ол сені өмірінен мүлдем алып тастайды. Ал егер манипуляция жасап, мен кетем деген сияқты сөздермен қорқытпақшы болсаң, ол саған есікті өзі ашып бере салады. Ешқандай артық сөзсіз, ешқандай артық эмоциясыз. Неге? Өйткені ол адам саған мұқтаж емес. Ол жай ғана өзінің өміріне сенің кіруіңе рұқсат берді болды. Ал білесіздер ме, ол адам жалғыздықты не үшін жақсы көреді, жалғыздыққа қалай үйренген? Себебі ол адам өзінің өмірінде көп жағдайда өзімен өзі отырып оңаша ішкі ойларымен қалған. Ал оның ішкі ойлары, болашаққа деген жоспарлары, ішкі сұрақтары сырттағы адамдардың сөздерінен, іс-әрекеттерінен әлде қайда қорқыныштырақ. Мен кім болам, мен не істеймін, болашақта